Өзіңнің ойнап отқан ойындарыңнан Потникатқа кетіп баратсың. Ол жақта сенің киінетін ештеңе жоқ болса, саған Loot Farm көмектеседі. Ол жақта 2%-тық комиссия мен 5% бонус күтіп тұр сені. И ол жақта көптеген оружиялар мен киімдер бар. Loot Farm-мен бірге бол. Видеомды енді бастайын деп жатқан кезде маған ВК-ға біреу жазды. Қарасам ол Леон. Ол менен көмек сұрап жатыр. Оны біреу Марсқа алып кеткен екен. Компьютерімді сразу қостым да Леонға көмектесуге кеттім. Жаңағы алып кеткен Марс серверіне кіріп қарасам, осындай суретті көрдім. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай, бұл жақта деген пустыня. И жанды жерлер жоқ. Алдыңызда тұрған екі кубиктің ішінде ағаштар тұрады. Оның ішінде жануарлар жүр. И ішіне кіріп ресурстар жинасаң болады. Амнада далада тұрған адамдардың барлығы марсиянендер. Бұйырса солармен атысып қырылатын боламыз. Марсқа келген бойдан сразу қолыма жасыл өзімнің короной тасымды алдым да картаны бір қарадым. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай карта деген слишком құртағандай. Бұл жақта выживать ету өте қиын. Адамдар көп. И бұл классический сервер. Өздерің білетіндеріңіздей классический серверде даже калашқа дейін даму бір күн. И сендерге әдемі контент жасау үшін осы да калашта болды. И рейдте болды. Пока Леонды марсиянендар ұстап алғаннан кейін мен оны құтқаруым керекпін. Әрине оны құтқару үшін жай мен ресурстар жинап үйімді бір жерге салуым керекпін. И одан кейін ол келеді. Уақыт терет етпей компоненттермен ресурстар жинауға кеттім. Так, мына жақта компоненттер ресурстар табу негізі өте қиындау. Поэтому барлығын кәдімгідей дараж етеміз ғой. Опа, ана екі адам өліп отыр мына жерде. О, мына баллондарды алып алайықшы. А, да. I'm bombs, man. Guys, I'm naked. Can't read me. Бұл жақта деген бар, тамақтау, табу, ана мынау табу деген ондай қатты қиын емес ау деймін, походу. Поэтому, кәм, жестко выживание Марста ғой, кәдімгідей же. А че мынау, че за магазиндер? Бұл жақта енді барлығымен танысамыз. А, мынау деген андай магазиндер екен, кислород, анау мынау да? Понял, принял. Так, менің маған осы айтуы бойынша адамдардың да осы жасыл заттың ішінде жануар көп деп еді. Жануар көп болса білесіңдер ғой, мына жақтар деген. Қазір лук жасап алайын мен. Тканьді да жинап алайын. И потом жануарларды өлтіреміз. Аяқта нормально так дамуға. Ойбай, аю. Ай, ешек бас, аю, кетіп ба мына жерден. Жәймен фармить етіп бастадым. Осы кезде марсиянендер сөйлеп бастады. Біздің планетамызға адамдар кіріп кеткен, соларды өлтіру керек тезірек. Осындай дауысты Марстан естігеннен кейін өзіме қатты мотивация алдым. Тезірек үйді салып, марсиянендарды қопару керек. Супермаркетке келдім, переработчик бар екен. Зеленый. Зеленый карточка, найс. Зеленый ящик, бензопила, мен. Нормально так ресурстар тауып алдым мені. Маған деген тезірек үй строить ету керек, срочно, прям бар, прям срочно. По-моему, ема 201 деген скрап бар менде бар ғой. В общем, бір клановый үй тұр да, походу олар офлайн. Если онлайнға кіретін болса, бізді 100% редитет. Поэтому деген бар, бірандай бір нычка, пытычка жерлерге тұру керек болып тұр бізге деген. Так, не де болса, мен осы жерлерге кебеткін осы. Отстроить етіп сайма деймін деп ойлап отырмын. Осы жерлерге болады екен. И бұйырса үлкен қылып дамытамыз осыдан кейін. Тағы да айтып кететін зат. Бұл Марс серверін создавать еткен адам американец. Поэтому бұл американский сервер болғандықтан бізде деген 300 пинг болды. Алдымызда көптеген қиыншылықтар болды, но бірақ берілген жоқпыз. Қанша 300 пинг болса да до конца атыстық. И бұл серверде деген изучениелер жасалып тұр екен. Көп заттыкі. Неге десеңіздер, бұл серверде изучение табу өте қиын. Поэтому осы сервердің создателдері осылай істеп қойған. Адамдарға қиын болмасын деп. Так, мен саған постелька қойып отырмын, сен жаймен тартыла бер. Мына жақтар деген, мына жақта деген бар ғой да, ойлап қараңдаршы, мынада топовый кирка, оружиялардың душка, анау мынау сондайларға деген заттар бар екен. Изучениелер өздері жасалып тұр екен мына жақта деген. Электроника бар, мәссаған. Мына жақта нормальный так контент жасаймыз ке, бұйырса. Ағарсың жасалған кебетке мен, менікі бізгі. Так, бізде деген үйде шкаф жоқ, үйде деген шкаф жоқ, поэтому бізге деген срочно шкаф керек. Так, не делаться, біз на жерге шкаф қоямыз, пока что на жақтарға ресурс қоя тұрайық. Так, на жаққа компоненттерімізді тапқан ресурстарымызды салып кетейік. Сейвить етіп та, а то деген айрылып қалып тұр, айрылып қалып тұр. На жақтағы ресурстардың барлығын фармить етіп сайын мен деген. Так, на жақта бір гниющий үй тауып алдым. Тихо. Опана, ішінде бір қазыкең ұйықтап отыр. Опана, на жақта деген. Назаттар бізге керек, воздух жасайтын хавчик бар. О, шоколад. О. Наларды үйге апарып тастайын мен деген. Ой, красавчик. Кабірге бар фармить етіп қайту керек.
Так, шкаф жаса. Әдемі қылып шкафымызды қой жүрек. Все, идеально. Мені смело ресурстарым сала береміз. Ух. Ағашты, мына жақта ағаштың өзін фармить ету орын. На, түр қиын ба дедім о. Так, неде олса енді топливо жасау жүрек, азмаз. О, 80 топливо шықты, найс. Так, бізге деген прям срочно печке керек. Так, печке. И потом осыны металға қайнатып кетек та пока что, да? Нормально. Қайнай берсін. Айрдроп. Шинук, иә. Иә, кеттік жүр. Кеттік жүр. Яна шинук. Емес па, нефтивышка емес па, но тұрған. Эй, нефтивышка ғой, эй. Ой. Иә, большая нефтивышка деп тұр екен ғой. Қара, большая нефтивышка жерде тұрады. Соған қарағанда біз деген... Аты көрінбей тұр мен де. Мен де аты көрініп тұрмай, соны оқымаппын ғой. Неменге атыр екен? Оружие ма екен? Бұл сияқты отыр, сөйлеп қалатын. Басына бердім. Өлтірмей ақ қой, өлтірмей ақ. Окей, окей, kill me, kill me. Kill me! I kill you, man! Үлкен көптің ішін фармжет жүргенімізде қапталымызда Томиган мен Калаштың даусын естедік. И ол жақта еще Сачел жарылып атыр. Соған қарағанда олар рейд етіп жатыр. Өздерің білетіндеріңізді мен антирейдтен қалмайым. Поэтому үйдегі барлық затымыздан двушка скрафт етіп алдық та сомен бардық. Калаш істерді естіп отырмын. Ана жерде... Ааа, вижу, вижу, рейд етіп отқан жерді. Граник пен рейд етіп отыр. Білем, мен андай демалғаным естіліп қалуы мүмкін ғой. Иә, иә. Мына жақта сондай бір минус бар енді. Білмеймін, бір жерде лестницасы тұрғанын деген бар ғой. Ана жерде бір оружиемен жатыр, душкамен. Жерде ұйықтап отыр. То есть өліп отыр. Анау жерге түсті. Тихо. Алдымда мен. Өлтірдім. Хорош. Мынау бірақ ол емес. Қалаш істемес мынау. Жоқ, близко біреуге тұр андай, жаймен шүмететіп. Кет-кет. Иә. Мен ағапталынан шығамын. Оңжа. Басына бердім, басына бердім. Кетім. Менделіп отыр, шприс болды. Қандай жерде, скалада ма? Скалада, сенге жақын жерде тұр. Мен картадан қарау. Көтеріп отырмын. Yeah, you're fucking banned, kid. А, тағы бір адам келді. Ана, лутать сет қазір. Маған келші. Күтіп, мына жақта біреу келді тағы. Калаш! Таптың ба? Иә. Yeah. Дөмір, есік қойып. А? Есік қойып. Өйтпеді өйтпеді. Может, бэк? Сам ты бэк. Го бэк. Калаш выбили өзі. Кеттік жүр, бірге. Кеттік жүр. Анау деген есік қойып сатқа қайтады, екінші пат қойтық келеміз, мені сейвете жүр. Жүр, Калаш выбили. Бэк. Иә, дәл осылай бірінші калашымызды выбивать етіп алдық. Қуанышымызда шек жоқ. Үйге керек емес ұлттардың барлығын тастап, тағы да бір заходқа келектедік. Мүмкін тағы да бірдеңе алып кетерміз. Жәймен енді. Мына ору чисто граник пен рейдит жүр, көрдің ба? Нефтивышка көп лутать еткен адам, ана ору 100%. Пока ешкім топ тетіп жүрген жоқ, мана ешкім атысқан жоқ бізге кетіп қалған кезде, дұрыс па? Мына жақта лестницасы бар ғой, ананың текстураның ішіне. Атта. Ема. Өлдің ба? Иә. Просто екімізді жоқ спрейт етіп тастады. X4 мен келді ғой деймін, ана походу бар ғой. Иә, осы да біздің ондай қатты жолымыз болған жоқ жаңағыдай. Но бірақ біз заватса еткіміз келген жоқ. Жаңағы алған калашымызбен қалтамызға шприц салдық та қайтадан сол жерге бардық. Мүмкін одан да көп зат алып қалатын шығармыз деп. Емен баратқанымда маған бір идея келді. Неге ана адам ресурс тасып жатқан кезде алдынан крисовать етіп күтіп алмасқа деп. Соны жасап көрейік дедік. Біз келе жатқан кезде демалып қалуы да мүмкін біз ат, соны түсіндім. Анау кеттім да. Мен осы тастың артында боламын. Міне мына клан үйдің адамы сияқты, менің ойымша мына жақта нәңгілдей бір клан үй тұр. Самый главное, демалып қалмайық іштек бар ғой. Естуді мүмкін. Шықты. Шықты ма? Иә. Қайқайатыр. Секір. Телевизор секірді. Түсті. Окей. Мен бас пазукам өлтіріп беремін. Естіді ана біреу келді. Жәймен. Отыр. Ой, мен байты деймін ба өзіме? Өлтірдім, екі кет. ЛРК-сын бол. Так. Ема! Ал, топой хазматтан. Ал, ананың бәрін маған сыймайды. Бэк. Шыт жібер, сак. Изи. Так. Ема, өз өзіме сенбей тұрмын. Мүмкін. Жоқ, мынандай ресурс түрмей, жынтысың ба?
Зат, үйге барам, сосын қайтып келеміз тағы да. Душпен келеміз осында. Сенде топой қазмат қой. Анау келатыр арттан, бізді көрді. X4-пен қараш, анан кеткен жерінен, туғын жақта кетіпті. Алдымызда 190-дар. Анау бізге. Қолында еларка, да? Маңада тұр, маңада тұр, маңада тұр. Дұрысы кетей өшіш. Мен кетейінші, үш өрстік бар менде. Сенде де нормалді компоненттер болды ғой, емайы. Анау сен көріп қалып. Айт отын, анау жоскатады, анау деген. Сен айт отын, қашып кетуің керек еді, біле. Самы главны үйімізді спалитетіп самасын, бізді деген екі ағаш есік. Үйімізді кәм көт қыл жүрді, анау деген. Йо-май-йо, просто үшінші верстак, екінші верстак қо бізді деген. И красный карточка, зеленый карточка бар еді. Синий карточка, нормально так. О-май, кәрі бол, ой. Нандай луттардан айрылып қалғаннан кейін жаңағы адам бізге қатты жыны келген сияқты. Ол бізді былай-былай іздеді, үйіміздің қасынан өтті даже. Но бірақ біздің үйімізді тауып алған жоқ. Емен кішкене жарты сағатта үйдің ішінде отырдым шықпай. И содан кейін жаңағы Леон өліп қалған жаққа баратқанымда гнев айтып жатқан үйді тауып алдым. Ол жақта гнев үші үй тауып алдым, бірген. Мәссаған. Топой қаз. Так, костюм ученого тауып алдым мен. Ё-моё! What? Прикинь! Гниющий и то олдым, тоғы жүз топлива, 200 скраб, 300 скраб, миллиондаған компонент на жерде деген. Нан, үйге пару керек, екінші верстак бар еще. Ё-моё, чё за везуха просто? Ё-моё! Мен как будто классический серверді ойнамай атқан сияқтымын бар, он? Ресурс деген нормально так жиналып атыр, сау болсын. Мана көрсеткенімдей, бұл жақтың нефти вышкасы жерде тұрады. Сондықтан да ол жаққа бару ондай қатты қиын емес. Үйде отырғанымда нефти вышкаға үлкен шинукты шақырған естідім. И ол жақта калаш пен ЛРК-ның даусын естідім. Ол жаққа да барып көрейік дедік. Көрдің ба? Иә. Мынау ЛРК деген ботлар, калаш, анау жүр калаш пен, да? Сол естілсе бізге қана. Опа, анау шақырды, прикинь, анау үстінде онда. Бір өзі. Иә, бір өзі шақырды анан ботына. Астына мінейік, анау ботлармен атысатқан кезде артынан кіріп қаламыз. Күте тұрқа, ұлтынды қарайын, ұлтынды қарайын. Не бар екен? Мен жаймен баратын сонда да. Е, ботлар келді андай. Ема, ботлар командайзар ракетамен түсті, о, прикинь. Окей, Нанын калашын выбивать етуға бұат, шанс бар бізде. Қаз ану деген бар ғо, ботлардың бәрін өлтірет, и лутат етет. Сол кезде бару керек бізге деген. Ой бай, боты. Мен астында өлтіртті дейді. Мен дәл алдымда. Өлтірдім! Кыт. Кел сен, тезірек кел, братишка! Тезірек кәп. Ляқтырна мусорларды. Так. Ема! Неше калаш бар? Ресурс миллион менде деген. Неше минут қалды екен? Менде хил деген бар, миллиард просто хил. Бір минут қалды! Бір минут қалды! Ляқта миллион душка! Миллион душка, бір минут қалды! 30 секунд! Анау деген қаяқта тұрады? Анау ұжы келет қанда шар. Анау ЛРК мен келу мүмкін X4 емен. Мен шапалам сат жүрі мүмкін. Аккумулятор. Люк. Калашпен барамыз. Келді анау деген. Қайдан келіп қалған білмеймін, ананың бар, келді әйтеу бір жерден. Айтып атқан шығарсыңдар, неге кетіп қалмадың деп. Иә, мен кетіп қалуға шансым бар еді, миллиондаған ресурспен. Но бірақ ана жерде шинукта 30 секунд қалғаннан кейін мен кішкене күтіп, сонда лудат етіп кетейін дедім. Но бірақ жадность. Иә, жадность адамды өлтіреді. Жадны четіп қойып, өліп қалғаннан кейін қайтадан бардым ана жерге. Мен барам дегенге шейін Леонды да өлтіріп тастады. И ол сол нефти вышканың қасындағы переработчикке кетіп қалды. И сол жерден күтіп алайық дедік. Жай мен барсақ қалай болады на картаға? Сен өлтіріп тастайсың. Кетір. Кетір. Сразу префайермен ғой, прикинь. Просто префайермен. Сол, анау сол, мынау сол. Сол. Кетіп тел артына қатай. Білді ана бізді тоқтық балды. Ай, еба. Просто за секунду. Етіп қалдым мен.
Попытаться еттік, но не фартануло. Екі рет өліп қалғаннан кейін анаумен атыспай қояқ дедік. Бізде 300 пинг болғаннан кейін бізге шанс берген жоқ. Жаңағы адам кетіп қалғаннан кейін қайтадан нефтеушкаға бардым да, қалған заттарды лутайды етіп бөрейін дедім. Мүмкін бірдеңе қалдырып кеткен шығар. О, мне жатырмын ғой мен миллион хилмен. Но мен лутайды деген. Нормально так хазмат тауып алдым. Найс. Мен бірақ калаштарымды, заттарымды, оружияларды алып кеткем, но деген. Аял басты оружия қалдырмағанын қараш. Оппана, СМГ топовый броня тауып алдым. Аза жоқ. Оппана, топовый броня не керек, не қауаше, мен соны түсінбедім. Мен кие алмайым ба топовый броняны. Топовый броня. Бірақ СМГ плюс. Нормально, айтер бірдене плюске шығып атырық. Нефтеушка окупной екен, мына жақтарға нефтеушка лутайды ету керек екен. Айхашу керек бізге, айхашу керек. Опа, MP5-ка. Екі адам, ажақты калашисты жазжымайды сетіп атыр. Калашисты өлтіріп сат. Томиган мен MP5 өлтіріп сат. Мен дәл алдымды. Артынан баратын Томиганды. Өлтірдім. Но бірақ мен калашисты өлтіріп сат қазір. Иә, калашисты өлтіріп сат мені. Жүр жақ қашып кетті ол. Айын, сияқты жүр. Мен дәл алдымда жүр MP5. Мен атып атыр. А, мына үйдің адамы екен. Sure. Man. It's your house. It's your house. It's... Okay. Қазір? Артымызда... Близко. Міне, дәл мен алдында, скалан артында. Дәл алдынан шат, ауыла. Оң жақ, сол жақтан бір өзен шығу мүмкін. Томиганчик. Хилюш. Скалан үстіне мүмкін беттім. Дәл алдымызда. Бердім. Хорош. Лутаю. Просто лутаю и фокус жасап кету керек мына жерден. Картаны айналып бір қызықтап алдық. Оның арқасына бір Томиган выбивать етіп алдық. И жаңа калашистен 5-6 рет өлдік. И потом тағы да нефтеушканы бір тонап атқан даусын естідік. Мүмкін сол жақтан тағы да бірдеңе выбивать етіп алатын шығармыз деп барып көрейік дедік. Ана біліп тұр бір кейін гранаты бар бірдеңе лақтырып отыр анау деген жерге. Ең жоғарыдандай ботлар келетінің үстінде тұр. Ана ботлардың бәрін лутап кеткен кәдімгі. Сен жақтан ана. Дауыстан бір адам. Өлтірді ма? Ше. Просто қапталдан келді да, тек просто қапталдан келді да спрейт етіп сат кәм. Мына қазыкен кетіп қалды ма екен енді, қалай ойлайсың? Жоқ. Топ жеті міне берейік енді. Бар болса бар болар. Мына жақтан остатка ана қазыкеннің остатка луттарды лутап ете алмасақ. Анау деген пакыды кәм, просто пакыды нефтеушка лута тиіп жүр, анау деген бар ғой. Томиган! Мә. Хил. Бана, мынау сенікі екен ғой. Сенікі екен ғой. Қара, мына жақта деген душкілер бар. Оқтар миллиондаған. Е, мынау көп затты лута тиіп беген, бай адам да. Сынаған деген самый основной. Опа, пышка. Дорожный миллион хил и Томиган жатыр на жерде деген. Братишка, суда иди, кел алма заттарды. Үсі біреудің артынан кішкене теріп, үсі даму алайық. Нефтеушкадан әдем лутар тауып алғаннан кейін оның барлығын үйге сейв ету керек болды. Үйге баратқанымызда қолымда кирка болды менің, сонымен тас фармить еттім да үйімді кішкене улучшать етейін шедім. Ой, классика есть, классика, енді көрініп тұр, ё-майо, просто кәм нормально так ресурсқа үйді алып кетіп атырық. Кәм ресурс деген судай кетіп атыр, кәм просто судай кетіп атыр. Әлде де бізге деген нормально так фармить ету керек екен. Ема, просто гигантский үй болды, о. Просто гигантеш болды, мынау деген гигантеш болды. Ну, уже гаражкілер установить етіп атырық. Бұйырсаң жаққа есік қойып тастайын. О, үй деген просто сыртынан қараған кезде кәм нормально так гигант үй болды енді. Енді мына жақта ондай қатты кәм зат қылып салу оңай емес. Поэтому лайкты мамалатыңдар ал. Мына жақтардың бәрін буфермен қаптаймыз қазір. Жәйме ресурстар балқи берсін.
Мен үйді лучше жетіп атқан кезде Леонды фармить етуге жібердім. Сол кезде оны куптың ішінде өлтіріп тастады. Бар өлтірген адамдан өш алайық дедік. Бір адам жүр алдымда мен. Заттар тері жүр мен алдымда мен. Бердім ана. Бердім өлтірдім походу. Я өлтірдім. Өлді. Ну, бірақ та бұл калаш істемес. Так, үшінші верстакымыз қойыр ол. Үшінші верстак, мен өмімше. Осы бірінші таржға қоя береді жарымды өліп отырым. Найс. Так, неде олса онда гаражқа жасайық. Гаражкілер қайықты еді. Так, меде деген әдем скиннен бар. Нандайдан біруін жасайын. Нормально. Бізге қазір үш гаражқа керек. Так, изучательный столды ұшаққа қойық. Ал кетті ол изучение. Так, шприц изучен ба екен осы? Медик. Жо, изучен емес екен, нормально. Ондай болатын болса шприц бізге кәдімгі 100% керек болады. Нормально. Ресурс жағынан барлығы жақсы. Әлде де чуть-чуть фармить етіп, мынаның буферлерін салу керек. Так, бізге деген, қарастырайық ал, бізге деген чистый рудаға да. Чистый рудный чай дейді. А, мінетір, таптым. Сары мен көк екен, білмеймін ол нәрсе екен. Так, опана, осы лайнан қоямыз. Бізге сары көп жинау керек екен. Ема, дес көрінеді. Не, әдім көрінеді кәдімгідей ора, базар жоқ. Мына жақта печкілер қайнап отыр, и мынау да қайнап отыр. Так, неше процентін шығарып берді? 20% шығарып берген екен, нормально. 20% екіміз бір-бірден ішіп алсақ, нормально так көтерілетін сияқтымыз ғой. Так, бізге металдыққа керек, сосын металдыққа істеп алайық. Ара, ты рубиш дерево дейді. Сосын ба? Так, онда болатын болса біз деген. Анақта жүр онда, кеттік давай. Қолыңа пышка ал. Мына жақта пышка бар саған. Қолыңа пышка ал. Шприцтер алып ал. Етік патихары орайықтан көтерін айырек. Аюдан қашып жүр. Қолында оружие маған қарата кетір. Көп өлтіріп тұрсақ неге тұр? Дайын. Тучкада. Мен кәм, үш тучка бердім. Келісе тұр анау, дәл алдымызда, тастың артында. Бір тучка. Тағы бердім тучка. Құлаттым. Хорош. Медицина? Братишка, алой, жина. Осы баланың атын жаттап алыңдар. Қасында тағы бір неадекватный досы ол. Видеоның соңғы жақтарында кездесет бұлар. Бізге бір сюрприз жасап кетеді. Бәрін, үйге, тас. Нормально, красавчик, просто красавчик. Для нас әдемісін фармить етіп берді. Осылай, жаймен фармить ете береміз. Орысына, манағы орыс. Ар жақта бір адамды көріп тұрмын, бергара, келатыр бергара, мен жақ қарата. Бұл өлтірген ананы, тичкі өрдің, алдыңнан шықты. Кил. Болды. Нормальный компонент. Нормалин. Там жоқ надо. Надо азмаз компонент бар екен. Найс. Труба, аккумулятор. Зеленая карточка. Микросхема. Алдымызда көк азматпен адам кетіп жатыр. Көріп тұрсың ба әне? Әже. Міне алдымызда скаланың артына өтіп кетті. Сен жаққа ұрады бар, алдынан күтіп. Алдымда мен жоск бердім ана. Өлдірдім. Хорош. Ема, кәм, қорқып кеткенде аталмай қалдың ба? Олдай. Емін яқты шіріп кеткен ба бірден? Жоқ. 300 метал. Ооо, нормально, е. Веревка. Қарап. Бұрышықтан яқты. Жағы шар. Әне кетіп жатыр алдыңызда. Глобусқа кетіп жатыр. Я. Алдыңнан шығасың. Алдыңда экскаватордың сол жағында, ей. Өлтіре алмай қалдың ба не? Қасы ол қалды. Ема, тигізе алмай атқан соң ғой. Душкамен жүрген бала. И осыларды екі рет өлтіріп тастағаннан кейін олар біздің үйді іздеп бастады. И походу тапқан сияқты үйіміздің алдына дусы болып мен келдім. Біз оны білген жоқпыз.
Душка, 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 екі душка, екі душка. Білдім, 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 бар ол сондай. Шалып тұсадың бе? Давай, артта тұр, артта тұр. Давай. Астында, астында, есімімен. Есіктер жоқ. Өлтірдім бір өзі. Хорош, мен арт неге кетірім? СМГ шинкті өлтірген шығарсың, мен арттарынан кетірім анау. Екі өліп отыр мына жерде. Ешкім жоқ үйдің алдында. Хоп. Өзім мұтайтсем, мұтайтсем, мұтайтсем. Привет, привет. Мынау жаңағы хеллоу, маза бірдеңе деген екен. Походу соған қарағанда мыналар деген біздің үйге уже зат салды да? Ой салды, рейдеткісі келіп жүрген шығар. Қайдың адамдар екен ол? Біздің көршіміз емес пе екен мыналар? Что-то тез келді да, түсініп отырсың ба? И еще бір өзі қалып қойды жаңа, екі адам мен душкамен атқан сияқты просто. Осыдан кейін үйіміздің алдына ешкім келген жоқ. Барлығы тынышталып қалды. Е, қолымызға СМГ алдық та картаны айналып қайтайық дедік. Осындайлардан скраптар, то есть карточкалар беріледі шығар. Карточкамен ұлтып кетсін. Класс сен машина. Ах, ах. Қай жерде атып отыр? Ух, немат. Е, алдымызда атып отыр міне. Мен дәл алдымда. 190-да. Ош, мен алдымызда скалалардың артында. Басына ердім. Кеш көрдім, кеш. Мен де бердім, мен де бердім. Мен жосып көтсін. Давай, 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 дабей, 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 дабей. Пианиноның артында. Құлақ қалт. Құлақ қалт. Лутай, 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 лутай малды. А, ана капканға соқ қат. Е, ма, жаңағы елер шық. Просто глушакпен мамалатып атып жүр. Заправка сияқты. Ұрынғандай ғой. Жебуді шошқыттым. Үшек. Адам шошты, ау басты. Жатшам. Бі, жаман шошып кеттім ғой, йо. Мен де. Білең скример жүрген бар ма? Береге, береге, нары, нары. Нары, береге. Мәсі. Нан, сындырамызды, сындырмай қоямызды. Ішіне, нанды ұсақ па? Солай өлейсің ба? Игіне өтеті атылған жоқ, есі үшін. Апшет беген дейсің ғой да? Мен өмше, ада ресурс бар сияқты. Давай көрек, шкафын сындырып көрек. Опа, на. Не өйересің, бәттешкі? О, тас мен ағаш екен тек. Метал, метал есік тұрғанға металдар болады шарды өлі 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 Really, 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 man. Really gonna do that. Надо, нан, сын, аптет саған. Мен соломен нашар дөлеп едім ол. 285 кровал кеткен соң ғой, нормально так таспен, нормально так металл. Нормально. Біз деген. Соломан неге шығып жараны? Білмей, аптет кісі келіп жүрген шығар. Really, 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 деп кәм. Картаны айналып жүрген кезде нефтеушкада адам жоқ екенін көрдік. И қолымызда бізде деген ондай қатты оружие болған жоқ, и үйде карточкаларымыз алып қойды. Карточканы алып келуге Леонды жібергенімде үйдің алдында манаға крисалар отыр екен. Солар Леонды өлтіріп тастады. И Леон үйдің ішінен шыға алмағандықтан мен қайтадан үй жаққа барып соларды өлтіруім керек болдым. Мыналарда бір том екен шығар енді деп ойлап отырмын. Тиха. Иә, бір өндіре. Тиха, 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 мен алдымнан кетір мыналар. Екеу. Біреу фарм етіп отыр. Ей, үйдің алдында, сен үйдің алдында ананың. Біздің үйдің алдында. Миллиондаған тас қақ раз. Біздің үйдің алдында ана отыр. Біздің есіктің алдында жүрт жаңа, ойла. Даусында естідім. Өлтірдім. Жат, ішек натуре. Білмеймін, мыналар қаяқтан келіп жүрген. Левать етіп кетті, бірекей сразу. Серверден шығып кетті. Мал натуре. Лутать етіп шығып топовый хазматын. Іші жаңғанда не істерін білмей қалды. Просто серверден шығып кетті. Өздерің көріп тұрғандарыңыздай, бұл адам бізге бірінші рет кездесіп тұрған жоқ. Бұл адам бізге жосқы іші жанды. Поэтому бізге видеоның соңында әдемі сюрприз жасап кетейін деп тұрған бала сияқты. Осыдан кейін олар қайтып келген жоқ. Біз жаймен нефтеушка жаққа қарай кеттік. Кет, сюрприз жасайшы, сюрприз жасайшы. Қорқып кетеді жүрсің. Иә. Бір, татыр, татыр. Кетір, кетір. Қасына орам, қасына. Иә, қасына орғаннан кейін. Бу, кешкен. Ааа.
Үй деген ана кибитке. Мен жақта. Хелп. Понял, понял. Айналып баратын. Мен дәл алдында, дәл алдында. Эй! Құрқайын. Прикрывай, прикрывай. Артымды қара. Үш кетпердім, төрт кетпердім анаға деген. Жос көтсіной. Өлге. Ай, красавчик. Алуадым. Ұлтай, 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 ұлтай. Осыда обязательно нефтеуішкан тонау керек болды. Ол жақта біздің целіміз сишка мен или ракета. Сон тау алып, үйіміздің қасындағы үйлерді рейету керек болды. Так, енді бірінші сажынан бастап жаймен атып, не істеп бастық, құлатып бастық. Нормально, нормально, пока что құлаватыр. Үшінде, үшінде, үшінде. Бірінші сажыдағы ботларды өлтіп, соларды өлтетіп алып. Калашистер келіп қалу мүмкін, сонау өліш. Нормально, міне хилдар. Хилдар енді беріліп атыр. О! Ну, бір нефтеуішканың өзінен бар, нормально так байып кетесің бар, о? Келсе, нағапталдардан келу керек. Кел, міне бер. Леон? Нормально өлтірдім. Я. Красавчик, мен астын чисті тетіп шықтым. Мұнайықта деген енді нефтеуішка жерде тұрға, поэтому любой адам келе алады. Ауайлау керек жаңа, біз сияқты. Кресалар келіп қалу мүмкін, өзіміз сияқты кресалар. Мәқтің ботлары улучшыны. Так, екі бот кетті. Ема, просто кәм. Хыпыны кәм. Сой жеру атырға бір кейін. Үш бадик на калаш. Ура, ура. Просто ура деп осын айтын аттуре. Манадан бері іздеп жүрген затымыз әт осы бар ғо. Келет, мына жақтан келет қазір. Қара, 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 мен компоненттерді ұлтайсы туатырмын. Нормально так компоненттер өріп атыр. Мясо. 68 МВК. Идеально, просто идеально. Енді бізге сишкамен экспавиру керек, самый главный. Бізге рейд жасайтын. Так, жан-жақтарды қарап отырмын, пока что ешкімді көріп тұрған жоқпын. Но классика болғаннан кейін кәм қиындау екен, мен барлығымен жүру бар ғой. Так, нормально, онда красный карточек ашайын. Неге болса, Леон, сен самый главный прикрытие держи, братишка. Подвозить педик. Так, екі боты кетір. Нормально, екі ботын қаңқы жібердім. Үлкен боттар өзің өлтіресің. Үлкен ботларды қазір шақырам ғой, шақырам ғой, шақырам ғой, шақырам ғой қазір. Элерка, Томиган, топ жесткий кәм, не верді. Қалайтысам бот. Луттар верді. Нормально так луттар беріп жатыр, базар жоқ. Үлкен, прикин, аирдроп қой. Аирдроп берілген қой. Менде бір идея бар ей. Неге мен, да, нені аэродропты үйдің алдында емес, осы нефтеуішкаға шақырыпта бермейм? Да? Сөйтейін да? Не. Қазір сразу келмей ма? Қызыл ботларды, үлкен ботларды дефиститеміз, налар өліп болмай тез сөйтші. Әне келедір, қайда, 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 қайда. Ууу, әне! Ема, қара қалай қонады қазір. Қараңдар қалай қонады қазір. Просто ракетамен ұшып келатырған аңғараңдар. Ема, ұшып келатырған отырмаған деген. Ойбай, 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 ойнавайтам, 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 ойнавайтам. Қаш, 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 қаш. Леон, өліп қалмаш тек. Білмейм, біреуін өлтірдім походу орған әжесе. Нормально спрей етіп тастадым аналарға. Келе тұрған болу керек. Ойбай. Мен келіс, келісе тұрдым, қаш, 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 келісе тұрдым мен. Өліп қаласың ғой, Леон. Налар астында жүгір жүр ма, білмеймін. Өлемкә. Ема, нандай қыл қыпыңды азайтып саған кезде. Бірінші барма. Бармай атып, со артынан қолы күпе атырғам, налар, прикин. Мен қапталшықтерді жүрім өші. Өлмейт, налар, деген. А? Рубит аттым. Өлтіп тұсады ма? Әй, аттым не сөйлеген. Мен бот атып атырған. Мен баратым, жақын жеді сұқаймен бар. Мен бот қолы күпе атып, прикин. Қашық кетші бір жерге. Ана өз атысын ботпен. Бот атысы отыр. Иә.
Бәрі біз бір талалықтан айрылып қалуымыз мүмкін не? Тағы бір өлік. А, бот тұтам. Прикинь, мені просто бот өлтіріп тұрады. Мені просто бот өлтіріп тұрады бірінші таждан. А, жоқ, адам мынау. Ема, отыр крысовать етіп просто ешіктің артында ЛРК мен. Сенің ЛРК-ың мен отыр анау деген. Калашник. Мана кала... Мен калаш естіп тұлам біз. Мені білмесе. Тихо. Ях пен брат, мет қолдың. Маңге атыраны. Мен дәл алдымда. Өлдің ба? Ай, мынау жағы мен өлтірген адам ғой. Ана ботлардан нанын тап, қосылып қап. Өлтірдім. Хорош. Келет анау қазір, мен саған әсім көрем. Анау қазір қайтадан келет. Алдың да бі? Кет отыр. Я. ЛРК-сы. Міне-міне-міне, ағаш кебеткенде тұрады. 100%. Бізің ЛРК мынау деген. Тиреотиткен екі оружиямызды алдық, но бірақ әртүрлі компоненттермен ең главный красный карточка кетіп қалтында болады. Біздің ойымызша мына ағаш кебеткіде тұрады шығар деп ойладық. Оның үйінің алдында тұрдық, но бірақ ешқандай да звук келген жоқ. И одан кейін жаңа адамды біз серверден кездестірген жоқпыз. И бір жарты сағаттай күттік та қайтадан нефтеушкаға бардық. Мана біздің ашық болған шенокты лутать етуге. Все нормально. Тапчетіп өлтірейік. Самое главное, үстіне мені олу керек. Опа, міне топовый бот келе жатыр. Міне менің лутым. О! Өлдірдік. Хорош, красавчик, мен келісетіп жатырмын. Артыңда ойла, артыңда ойла, лестницаны ойла. Ема, ана ботлар деген просто кәм синхронно жұмыс жасайды ғой, прикинь. Анау шығады, мына жақта мынау атып жатыр. Давай, мен асыңа деп жүрем. Албасты жоғалшы, натуре. Мына жақта менің заттарым бар екен жаңағы. Хелп! Хорош. Маған атып жүрдің ғой. Жақсы лутты ашады ішіне. Өй! О, граниктің оғы. Йо-майо. Кіріп алдым мен затқа. Өлтірдім. Ботына. Кел, мен маған кіріп бетші. Бая, қызыл қарчық жауылып қалған ғой бізді деген, ей. Кейпа, жоқ па не енді? Қызыл қарчық жоқ бізді еші деген. Бәлі. Бақ батасың ба сен? Үйде жоқ қой бізді қызыл қарчық. Просто ең үлкен проблема. Красный карточканы жаңа адам алып кеткеннен кейін біз шинокты лутасит алмай қалдық. И одан кейін нефтеушканың ішіндегі керек лұттарымыздың барлығын тердік та үйге қарата кетіп баратқанымызда жаңағы нефтеушка жақтан тағы да бір калашистердің дауысы шықты. Ол адамдар жаңағы қызыл картаны алып келуі мүмкін еді. Поэтому соларды өлтіріп көрейік дедік барып. Бля, анау қазір барады да лутасит кетеді. Жоқ, лутасит болып түседі ғой қазір. Түскенін күтіп алайық одан да. Понял? Тапа жасай алмайды ол жақта, хом жоқ қой. Мен астында өтемін онда. Ешіктер лутат жетілген. Опа, ЛК мен атып тұр мені ар жақтан. Білмеймін қайықтан атқан. ЛК мен атып. Мені one shot етіп сайтан оға. Ем аналар білді бізді. Леон. Ошым, ЛК мен туы далада тұр. Алысты. А мынау калашпен ең үстінде олып. Ең үстінде? Мен білмеймін қашып баратын бір жерге. Ең үстінде олып. Үйі қарата кету керек маған. Біля, мен артына атып атыр. Мен қа өлем. Бля, мен қысырлып қалдым. Мен өлем ғой. Жол болмай қалды, жол болмай қалды. Просто қаша алмай қалдым. Мынау енді басқа адамдар. Біреуі калашист, екіншісі снайпермен болды. Бір жағынан да ана жерде қашатындай жер болған жоқ енді тастардың арасында бір жерге еще қысырлып қалдым. Но ондай-ондай болып тұрады енді. Лутымыздан айырылдық, шиноктан да айырылдық, барлығынан айырылып қалдық. Осыдан кейін мен уже атысуға желанием болмай қалды. Үйде деген нормальный таксира болды. Соған сәчелдер жасадым да жаймен рейдет бастадық. Мынау біздің бірінші рейдіміз. Бір сәчелмен азмаз достық ұлқының оғымен крышасынан рейдет бастадық. 1200 сера и азмаз ресурс и брейк компонент. И енді крупный рейдтерге барам. MP5. Убил? Хорош. Не понял. Табру.
Алында тастың атында. Найс. Бомбыз, бомбыз. Хорош, хорош. Ал неге болса енді крупный рейдқа шығып барадыр. Оу, бәрі есік жоқ шық. Ем ана оған, нормаль таки. Лесенсі көтеріп ойын кәзір. Бағанда үстіне. Менің өмше ана ода есік көп сияқты. Үстінен рейд жатсаңыз жақсы сияқты менің өмше. Есі че, застройки тұр ғойым ғой, классика ғой. Ал кеттен, прикрывай. Ема, бірінші рейд сәчелмен. Неше уақыт ойнап отырық манадан бері. Шо такам, серьезно айтайын. Шыны керек. Кәдімгідей шаршатты мынау, классика деген. Опа, 10 сәчел бәрі жарылған ғой, прикин. Найс. Ооо. Маң скрап, просто маң скрап. Бадик. Нормальный ресурс, просто нормальный ресурс. Әдемі. Окуп десем болады, даже бар ғой. 1900 серға. И маң скрапқа. Ал ол шынан ішінде азынан жұлып қалып тағы да. Әдемі, әдемі, әдемі. Үйге арада тастасық. Оне осы үй ғой. Мен неде олсаң да үстінен жаңандай үстінен тесем енді. На бұрышына лақтан күшер. Арчағын кетіп, оны арчағын өлтіп сен де. Сізге ақтыр. Давай, кедайы. Эх. Өлтірдім, өлтірдім. Хорош. Красавчик. Бомж сақтым. Е, мына үйдің адам екен, ой. Жейтом. Е, мына үйдің адам екен, ой. Алло. Ұш. Е. Давай, давай. Последний сәчел қалды, но деген үйіндегі заттарын тасып ұстауы мүмкін. Тасымайды, давай. Давай, давай, давай. Сразу. Печкілер. Бәле. Мынау ресурстарын алып кетті бір талайын, алло. Қайқа. Қапталдағы комнатаға. Эй, ең үстінде. Өлтірдім. Мынау шығу мүмкін. Мынау да шықты қалашпен. Қас, қас, қай, өлтірдім. Өлтірдім ба? Өлген жоқ, өлген жоқ. Мен... Өлтірдім. Хорош, хорош, мен тупит етіп қойдым. Мен жаман қымаз болды. Анау просто ору бітті да, үйіндегі ресурстарын басқа жерге апарып тастады. И бір жерді не істеп тастады, каменмен застрой етіп тастады, мен сәчел жаратқан кезде. Кетір артыңда. Екеуінде ма? Еше. What the fuck, Леон? Походу, нормальный ценный луттарын ішіне салып тастады екен, по-моему. Но, бірақ енді калаш выбивать етіп отырған адам, да? Кетір артыңда! Екеуінде ма? Халық сеткізді, сеткізді. Ема, Леон, ты чё творишь, братишка? Просто екеуінің аузын жауып тұрмын ба кәдімгідей? Еще... Еще за секунду кетіп қалды ғой екеуінде. Базара нет. Просто базара нет. Калаштардың бәрін алдың ғой. Анау металмен апгрейд жасап жатыр, көрдің бе? Дауыс естіп тұрсың ба? Оны жатып жүргізу керек. Шкафты қойдым. Е, артыңда! Менде зат жоқ! Айбуй! Өлтірдім, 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 өлтірдім. Просто... Жеме, жеме, жеме. Қолыма дым ұстамай тұр едің ғой. Менде сол ана не отырдым ғой, байтесетін. Сол ғану келіп қалған ғой. Емен зытпат мен сен калаш заттарыңды алдында кетті. Есе әндерге зат. Соңғы рейтіміз болмай қалды. Жаңа қазы кеңдер құсап ресурсын тасып сат. И еще тағы да бір адамдар көмектесуі келді оған. Кімдер екенін білмеймін. Негізі бұл клан сервері болғаннан кейін адамдар келе береді. И біз бірінші күн выживаниеміз бітті. И осыдан жаймен үй ресурстарымызды тастап ойыннан шығып кеттік. И потом келесі күні кіргенімізде бізді мынандай күтіп тұр. Леон, че с хатой дейді ол? Кеше... Айден дверь я оқып дейді ол. Натури қазы кеңдерде осын айт. Біз офлайн кезде, біз серверден шығып кеткен кезде бізді рейд етіп кеткен. Ал біз онлайн кезде біздің бірге атысты. Мына адамдар танитын шығарсыңдар. Неше рет сливация етті біздің. И онлайн кезде рейд ете алмайтынын біліп, біз шығып кеткеннен кейін рейд етіп тастаған. Но ондай-ондай болып тұрады. Бұл рас болғаннан кейін. Как бы біз ешқандай зықа ренжіген жоқпыз. Осымен біз выживаниемізді аяқтадық. Сендерге көп-көп рахмет.